Hey, ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Диас KZ. Достар, бүгінде біз, яғни айтқанда, достар, мен сіздерге көптен видео түсірмедім. Оған себеп, достар, мен өзім, яғни айтқанда, сіздерге қызық бір веб беседка дейтін YouTube каналды көрдім. 1000 лутбокс аштым деген. Потом соған қызығып, мен 100 лутбокс жинап қойдым сіздерге, достар. Мінекей, достар, сенбесеңіздер, өздеріңіз санап алыңыздар. Бұл жерде 100 емес, достар, 103 лутбокс бар. Міне, 19 күннің ішінде жиналған лутбокстарынан бәрі, достар. Ал ендеше, достар, енді лутбоксымызды бастайық. Так, бірінші реск 10-нан ашамыз. О, золото. 9-ын ашып жібереміз, достар. О, золото. Ох, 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 золото. Так, достар, маған мынау алдында промокод тергендіктен, оны алып қойдым. Және де ең сочный лутбокс, достар, осындай соңына қалдыратын боламыз. Әзірше мына фрагменттерді ашып тастай берейік, достар. О, 150, нормально. Хайотан екеуін ашып жібереміз. Нормально вроде. Үшеуін ашып жібереміз. Ладно, әйтеуір болады ол да. 12 штугін, так, онын ашып жібереміз. 30-дан түсіп отыр. Вроде көптен түскенде күшті өтеді. 30 емес, нормально. 80-нен түскенде. Серебряный ящикті ашамыз. Карма. Вроде, достар, маған уақытша емес. Карбан сондай берсе болады. Так, мен мынаның ішінен маскамен, яғни золотаны қалаймын. Егер ол түсетін болса маған. Мен бірінші мынаны ашып жіберейін, мына нәрсеге бар еді менде. Сканер толтырып аламыз. Қажеттен болса 1, 2, 3, оп. Так. Ох, золото, достар. Базар жоқ, золото жинап алдық. Енді мына фрагментті ашамыз. Вроде маған, достар, осы катаклизмнің дробашын, достар, насилие түссе де, түспесе де, не істемеймін, достар. Өйткені менде огненный мен северный және де скайлайн бар. Не істеймін мен мұны? Ладно, түскен жоқ. Хотя бы, достар, маған мына топ игроктың скармен или м берсе екен маған. Навсегда біріне беріңдерші, құдай үшін. Жоқ, достар. Да, өзіміздің багымызды жасайық. Біреу, екеу, үшеу, достар, асықпаймыз. Төртеу. И потом бесеу и алтау. Давай, Кикачбек ағамызға сәттілік бұйырсын. Әумин. Так. Және тарланы секіріп жібереміз. Потом джекпотқа кіреміз, достар, и потом бір купон айналдырып жіберейік. Разгончик шақырмаңдар. Так, енді лутбоксқа кіріп, мына огненныйдан бастайық. Давай да. Ох, түскен жоқ. Маған осынша северный ғана гроза керек. Давай, северный гроза, мен алдына үлгермей қалдым, достар. Давай, мен көзім жұмып тұрмын ал, достар. 1, 2, 3. Ой. О, 24 сағатқа түсті. Жиырма хотя бы жеті күнге түскенде. Мен де мынаны түссем екен деп ойлаймын. Осы. Мен неше штук қалыпты? Біреу, екеу, үшеу, төртеу ғана қалыпты. Давай! Ой. Ладно, мынаны үшеуін ашып жіберейін. Има, достар, шошып кеттім. Тобырек навсегда түсті ма не деп. Түскенде күшті болады еді негізі. Дым түспей жатыр, достар. Алло, Гарена, түсірші бізге бірдеме. Гарена. Так, біреуін ашып жібереміз. Біреу. Біреу. Давай, Гарена! Ой, түспеді. Так, бұл енді бәрі түспесе, маған да түспейді. Иә, достар, белгілі. Так, ең самый сочный лутбоксымызға да келіп жеттік. Бүгін мінекей 1, 2, 3. Ой, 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 ой. Эх, достар. Ладно, достар. Сіздермен бұл Диас KZ. Видеоға лайк басыңдар, достар. Яғни айтқанда, ссылка описание не екенін білмесеңіздер, видеоның қасында кішкентай үш бұрыш өйстіп қарап тұрады. Соны басасыздар. Менің ВК группам, ВК, яғни айтқанда, инста парақшамды алдында өшіріп алдым, достар. Соларға кіріп, тіркеліп, достар, группама тіркеліп, друзья жіберсеңіздер, мен сіздерді обязательно қабылдаймын, достар. Ал Free Fire'ға келіп друзья жіберім, қабылдашы, не десеңіздер, достар, тек мен мастерден бастап қабылдаймын, және де мықты ойнайтын болсам. Негізі менде друзья көп, достар. Сол себепті, достар, ондай ренжімеңіздер. Сіздермен болған Диас KZ, достар. Видеоға лайк бас және де мына тұрған подписаться деген қызыл кнопканы басқанда, достар, ол серебряный болу керек. Иә, достар, қош, сау болыңыздар.